Шымкент қаласында иістей буланған екі әйел қайтыс болды. Қайғылы оқиға көмірдің дұрыс жанбауынан орын алған деген болжам бар. Осыған байланысты арнайы комиссия құрылып, қайғылы оқиғаның шығу себебін анықтауға кірісіп кетті. Бұдан бөлек Сарағаш ауданына қарасты Дербісек елді мекеніндегі үйлердің бірінде табиғи газ жарылып, бір отбасының 11 мүшесі жарақат алды. Абырой болғанда кісі өлімі жоқ. Түрлі деңгейде күйік шалған азаматтардың алтауы жас бала. Қазір зардап шеккендер Сарағаш аудандық ауруханасында ем қабылдап жатыр. Мынау табиғи газдың утечкасы болған, сондықтан кейін мынау газбен ауамен сұйықты араласып кішкірім жарылыс болған, бірақ ары қарай жану процесі болмаған.